пайғамбарымыздың оған алланың егілігімен сәлемі болсын бір хадисінде иман егесінің ісі ғажап расында оның бүкіл ісі өзі үшін қайырлы. және бұл тек иман келтірген кісі үшін ғана егер оған бір қуанышты жағдай орын алса ол оған шүкіршілік етеді ол өзі үшін қайырлы болады ал егер оның басына бір қиыншылық келсе ол оған сабыр етеді ол да өзі үшін қайырлы болады дейді ассаляуму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух қадірменді телекөрермендер бүгінгі тікелей эфиріміздің тақырыбы береке бастауы болған шүкіршілік жайында болады бүгінгі біздің студиямызға келген қонағымызды таныстырып өтейін алматы қаласы бәйкен мешітінің бас имамы құлмахамбет махамбет ағамыз ассалаума алейкум студиямызға қош келдіңіз кал олай болса аға хабарымызды бастайық бүгінгі тақырыбымыз берекенің бастауы болған шүкіршілік деп алып отырмыз енді алғашқы сұрақты төтесінен қоя берейін өзіңізге еліміз егенмен болдық жаңағы бостандығымыз бар қалай өмір сүреміз десек өз қолымызда барлығы барлық жағдай жасалды енді десек те кейде ә, біраз адамнан байқақ қаламыз сол осы күнімізге риза еместігі ә, бізге бұлай емес бұлай болу керек деген сияқты сөздерін есіп жатамыз бірақ енді қарап отыратын болсақ аталарымыздың әжелеріміздің сөздерінде қанша қиын зорлық зобалан көрсе де ашаршылықты көрсе де азаматтық соғысты басынан өткірсе де түрлі қиындықта аштықта қырылып қалса да ей тәубе алла саған шүкір шүкір деп айтып отыратын еді енді қарны тойып тамақ жемесе де ризығы аз болып тұрса да аллаға шүкіршілік етуінің себебі сыры неде деп ойлайсыз аға бисмиллах

әрбір басқан қадамымызда керекті шүкір деген сөз өте маңызды өйткені біздің жаңағы өзіңіз айтқан ата бабаларымыз қандай жағдайды бастан өткізбесе де өткізсе де сол халіне шүкіршілік еткен ал енді жаңа сұрақта айтып қалдыңыз ғой енді ата бабаларымыздың көргенін біз мыңнан бірін көрген жоқпыз осы күнде жағдай алхамдулилла жақсы болса да кей кезде жағдай, былай болумес былай болу керек еді былай өмір сүру емес о анау бір алпауыл мемлекеттердікі кезде мысал қылып осындай өмір сүруіміз керек еді деген сөздер енді өкінішке орай жоқ емес бар ал бұл сөздердің айтылуы жаңа шүкір айтылмаудың немесе осындай сөздің келуі себебі неде деп жаңа сұрадыңыз бұны мен айтар едім себебі өзі адамда өлшегіш мына иман ғой х пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқан Әл ол иман екі бөліктен тұрады сабыр және шүкірден міне қараңыз иә өйткені иман екі бөліктен сабыр және шүкір Өткені, ата бабаларымыз қиналып қарыннан нанға тоймаса да олар сабыр етті шүкіршілік етті сол иманның негізі иманы бар адам ол көшеге бүйтіп айқайлап мысалы осы күнде мынауым жетпей жатыр анау болмай жатыр деп айту мено айтатын едім осы күнде қазір аллаға шүкір елімізде жаңа тәуелсіздіктің келуімен мен осы сөзді көп мен барда да айтам үлкен нығмет алланың берген тәуелсіздік тәуелсіздіктің келуімен үлкен дінімізге бостандық келді сол иманы бар намазы құлшылығы бар адам осы сөзді айтпайды қаншама тәуелсіздікке жете алмай жүрген мемлекеттер елдер бар дейсіз ғой тіпті ұлт ретінде жойылып кеткен қауымдар да бар солай ғой ол енді әлемде екі жүздей мемлекет бар дейміз ғой қазір ә, сол мемлекеттердің оған дейін қаншама жойылып кеткені ол тарихта бізге белгілі иә yeah. ал соның бәрі жаңағы ауыз бірліктің кеткенінен өзіні барына қанағат етпей шүкіршілік етпеудің арқасында бәрі сол нәрсе адамның ә, біз шүкір деген сөзді жақсы кей кезде адам соны денесіне сіңіреді осы сөзді шүкір деп айтқанымыз өте бір жақсы сөз шүкір зікір деген сөздер бар шүкір айту өйткені әрбір әр адам баласы өзінде бір жоқ нәрсе қолында пайда болып қалса сол кезде yeah. шүкір деп айтамыз иә yeah. ол енді адамбыз ғой сол қа бізге сіңген ал өзіміздегі барды білмей қаламыз ойлап mm -hmm. қарайтын болсақ адамға ұлық бір неғмет алам ойлау қабілеті ойлап қарасаңыз mm -hmm. сіздің осы отырғанымыздың өзі альхамдулилля денсаулықты алла берді иә yeah мына алла тағаланың берген көзі қандай ұлық неғмат бір бірімізді көріп отырмы жарық дүниені көрейін десе дүни, осы өмірде өмір сүреді бірақ көре алмай жатқан қаншама жандар бар осының шүкірі тек қана соның өзін айла, ойлайтын болсақ біздің yeah. денсаулығымыздың өзіне шүкіршілік етуге тура келеді екен ғой есту yes, қабілеті мысалы ә, білесіздер кей кезде ә, сондай кісілерді көрген кезде альхамдулиля алла осы берген неғметіңе сансыз шүкірлі ал біз шүкірді дұрыс түсінеміз кей кезде жаңағындай қолымыздағы жоқ нәрсе болып қалған бір бір дүние жағынан мал мүлік жағынан болып қалса шүкір шүкір деп айтамыз ол да жақсы бірақ қолымызда болмаса да бар екеніне көп адам ой пікір жүргізетін болса көп алланың берген бізге неғметтері сол мысал міне бүгін жұма намазы иәм біздің мешітімізде бес мыңнан астам кісі намазға келеді аллаға шүкір соны жамағатқа айтып жатырмыз аллаға шүкір етейік осы денсаулықтың арқасында біз аллаға шүкір келіп отырмыз тәуелсіздіктің арқасында дінімізге бостандық келіп үлкен үлкен зәулім мешіттерде қазір азан шақыру намаз осы алланың берген еш ашар орын болмайды ғой жұмада и соның өзі соны ойланатын болсақ шүкір еттік па иншалла оның еселендіреді жаратқан сондықтан аллаға шүкір етуді ешқашанда адам баласы ұмытпау керек ол ұмытатын болса мысалы адам баласы бір біріне де рахмет айтамыз біз иә yeah. сол рахмет бір жақсылыққа себеп болады бір кісі mm -hmm. себеп болушыға рахмет айтудың өзі ол да аллаға шүкіршілік mm -hmm. Өткені, адамға рахметі жоқтың құдайға шүкірі болмайды mm -hmm. ал рахметті адамға айттық па оның ар жағында ол себепші болып осы келіп жатқан жақсылықтың ар жағында ол жаратқаннан келіп отыр mm -hmm. аллаға деген шүкіршілік mm -hmm. жақсы өзіңіз айтып қалдыңыз ғой шынымен де еліміз егемен болғанның күннен бастап біз өз алдымызға дербес мемлекет болып қадамдар жасай бастадық жаңа бағыттарды бағамдай бастадық ал енді осы кезекте дінімізге де бір үлкен жетістіктер енді қарайтын болсақ күн санап мешіттеріміз бой көтерді өзіңіз сол ә, бас имам болып отырған бәйке мешітінің өзі нағыз халыққа керек жерден ашылған мешіттің бірі болды иә қазіргі таңда қаншама ине шаншар орын болмай жұмада деп жаңа өзіңіз айттыңыз шүкіршілікке шақырдыңыз қарап отыратын болсақ қазір қарнымыз тоқ көйлегіміз көк дәл осындай жағдай бола тұра біз шүкіршілігімізді қалай көбейтсек болады дұрыс. Ә, адам, Құран Аллах, өте дұрыс адам құрани кәрімде алла субханла тағала Егер сендер шүкіршілік етсеңдер оны еселендіремін деген яғни yani, адам баласының шүкірінің көп ән, шүкір ма, ә, сөзі ауқымы кең оны ә, ғалым ғұламалар түсіндіреді ә, ә, мысалы тілмен шүкір ету жаңа айттым ғой шүкір деп айтамыз жақсы иә тілмен айтудың өзі жақсы мына адам жүрегімен шүкір ету ол тәнімен сезіну соны адам баласы әльхамдулилля деп мысалы жаңағы альхамдулилля деген аллаға мадақ айту бұны шүкірге де біз қазақ қолданамыз бір жағдай болғанда жағдайымыз дұрыс ой алла бергеніңе шүкір альхамдулилляны қосамыз өйткені шүкірлердің ең жақсы алланы мадақтау аллаға шүкіршілік айту иә мадақ айту ғы? осы кезекте ағ сөзіңізді бөлуме тура келіп тұр себебі бізге тікелей эфирімізге хабарласқан көрерменміз бар екен сұрағын тыңдап алсақ қазіргі жастар суицидпен көп өлімге өліп жатыр иә сол не себептен ол өмірге деген қанағатсыздық па әлде қалай мхм жақсы рахмет сұрағыңыз өте маңызды сұрақтардың бірі екен алла разы болсын енді әпкеміз ба қарындасымыз ба алла разы болсын ә, бір қоғамдағы маңызды сұрақты қойып отыр аға иә суицид деген енді вот осы қазіргі уақытта осы қоғамның үлкен дерті десек болады ғы, ғы. осы бірнеше күн бұрын өздеріңізге белгілі боған қазір мемлекетіміз жағынан да біраз әртүрлі ойындар мына интернет арқылы шығып өзін өзіне қол жұмсау мәселесі енді бұл жерде білесіздер айналып келгенде көп мәселе адам баласының өзі иманына байланысты ата ана баламен тәрбиеге қатты көңіл бөлу керек осы жағынан ақсап жатқан жеріміз бар бұл ащы болса да шындық әке мысалы балаға қызға анасы балам мынау дұрыс мынау бұрыс мынау қара, мынау ақ мынау халал мынау харам деген нәрсені түсіндіре білсек, ол мына жүрегінде иманы жаратқанға иманы бар бала ешқашан ә, кішкене бір қиыншылықтан құтыламын деп егер өткені өзіне қол жұмсау деген біздің шариғатымызда өте ауыр нәрсе бұл өзіне қол жұмсаған адамның ол шариғатта намазды шығылмайды. шыға жаназа намазының оқылмайтыны ал ол кішкене бір жалғанның азабынан құтыламын деп үлкен азапқа душар болатын білмегендіктен соған барады ал енді 21 бірінші ғасыр қазір техника дамыған уақытта небір ойындар неге Үм, бір халықты бұзу үшін енді біздің ашық дұшпанымыз бар Үху. ашық дұшпан ол шайтан алляхияна шайтанды айтқан кезде бір лағнат айтамыз yeah. ол ләғнат сөзін адамға қолданбау керек Үху. тек қана ашық дұшпан лағнат шайтанға айда ол шайтан адам баласын азғырып азы со дәрежеге жетті адам ойынмен өзін өзі жаңағы қол жұмсауға қалай барған кешегі жаңағы синий кит деген бір yeah. нәрсе бір оның алдында собачи бірдеңе деген yeah. бір, бір, и енді бір он жылдай бұрын жоспарлы жасалған дүниелер неге бұны енді бұл жерде қазір бір бұл нәрселердің алып келетіні біз ата ана балаларымыздың тәрбиесіне қатты көңіл бөлетін уақытқа келді қазір mm -hmm. мына машина жолда келе жатқанда көлікте жүзбен келе жатып рульді жіберіңіз қайда барады машина мына қазір ұл қызымыздың мысалы Үхе? күн батқаннан кейін қайда жүргенін, немесе үйде отырса жаңағы үм, күдікті бір нәрселерді ә, компьютерде Үхе? немесе телефонда қарап отыруы қадағаламасақ жаңағы рөлді жібергенмен бірдейміз Үхе? ол жаңағы мектепті оқып өзін бір қандай іске барған байқамай қалып өзіне өзі, өзі, өзі қол жұмсау ол өте ауыр нәрсе мен бұл жерде айтатыным құрметті ата аналар қатты көңіл бөліңіздер әсіресе ұл қыздарымыздың тәрбиесіне ертең біз жауаптымыз ертең жауапты дегеніміз ертең деп айтып отқаным қиямет күнде. мына өмір өтетін өмір біздің ата бабаларымыз аңсап тәуелсіздікті олар жаңа қарны аш болса да аллаға күнде шүкірін ол шүкірін тек тілімен ғана жүрегімен ғана ғу. және амалымен де дәлелдеді алла тағала солардың дұға тілектерін қабылдап біздерге осында ұлық неғметті нәсіп етті Үху. ал енді осы неғметті нәсіп еткеннен кейін енді былай ойлап қарасаңыз олардың аңсаған арманы тілегін олардың бір жалған ж... салған жолы бізге дейін келді Үху. енді біз арғары осыны ары қарай жалғастыруымыз керек егер осыны қазір жалғастырмасақ онда егер баламыз туған ұл қыздарымыз теріс жолға баратын болса онда өзгеден емес өзімізден іздеуіміз керек кен жақсы рахмет алла разы болсын шынымен де маңызды сұраққа жақсы тұшымды жауап бердіңіз ә, алла разы болсын қонамет аға енді шүкіршілік туралы айттық ал енді бізді шүкіршілікке алып баратын не себептер біз неге кейде осы шүкіршілік ете алмай қалып жатамыз енді адам баласы өзі ұмытшақ қой көп мәселелерде шүкіршілік етуге ұмытады көп нәрсені шүкір етуді ұмытатын себебі м жаңағы адамның өзінің ойы пікірі мысалы егер бір адам бір жақсылық жасап оған сіз соғын жақсылығына алғыс айтпасаңыз ол ертең айтады мынау пәленше осыған жақсылықты түсінбейтін адам екен дейді ал енді біз алла тағаладан жаратқанның қаншама жақсылық неғметтерін біз осы күнде пайдаланып отырмыз осы күнде алланың берген не кием не жемге қазір осы күнде жетіп отырмыз А ал осыған шүкіршілік етпеу адам баласының ойының пікірінің одан кейін мынау өте қажетті адам баласына рухани азықтың жетіспеушілігі рухани азық енді айналып келгенде және қайталаймыз осы иманға байланысты Өткені, ұм, шүкіршілік ол тіл жүрек және амалмен болу керек адам баласына. Өткені, амалымен болмаса сөзбен айту сөзбен айту жақсы ол қарыңыз тойып тұр мысалы шүкір дегеніңіз жақсы бірақ ұй, ұй. ол жеткілікті емес ұй. ол жеті мысалы имам ғазали айтқан екен ұй. сен өмір сүріп бір дем алып демін шығарғаның үшін екі рет шүкір айт дейді мысалы демді алдыңыз жұттыңыз сол дем ішке кіріп ол шықпай қалса да жүрек тоқтайды иә yeah. ал дем шықты ма ары қарай өмір жалғасты Үмі. ал енді адам баласы ол әрбір дем алған үшін екі шүкірді айту ол біз оған әлсіздік танытамыз өткен мүмкін емес бірақ сол әрбір неғметтің осы денсаулықтың болсын күнді өміріміздегі жатқан осы жалғандағы неғметтердің бәрін ойлайтын болсақ оны сансыз алланың неғметтерін біз пайдаланып ватырмыз соған шүкіршілікті амалмен дәлелдеу керек бізге берген денсаулықты білімді ғылымды барлығын аллаға құлшылық ету арқылы алла разылығы үшін әрине пайдалы іс үшін жұмсасақ бұл да біз ісімізбендәлдегеніміз иә ә? денсаулығымыздың бөлек шүкірі бар иә yeah. ол ә, алла тағаланың берген неғметтеріне де бөлек шүкір етеміз алланың берген іліміне де шүкіршілік етеміз аллах субханала тағала мысалы біреуге байлық беріп сынайды иә иә байлық берді оның сынағы бар біреуге байлық дүние бермейді да түксіз сынайды мхм mm -hmm. ал біреуге байлықта дүниеде іштенсе жоқ бірақ ілім білім беріп сынайды Үм. біреуге білім де жоқ бірақ керемет абыройы бар Үм. ол абырой ата анасынан жалғасқан бір абырой да мысалы өйткені бұл жерде тақуалық та өте маңызды нәрсе кейбір ғалымдар шүкіршілік ол тахуалық деп те та айтады жаңа өзіңіз айтқандай шынымен де жүректі екі бөліп біреуі сабыр мен шүкіршілік сияқты тахуалық ә, та маңызды рөлде иә осы кезекте тағы сұрағыңыз сөзіңізді бөлуіме тура келіп тұр хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен ассалаумағалейкум қай өңірден хабарласып отырсыз Қандай сұрағыңыз бар, қоя беріңіз. Біз сіз тыңдап отырмыз. Сұрағыңыз бірден қоя берсеңіз болады. Ауа сау ма? Сау ба? Қандай сұрағыңыз бар? А мен отарадан хабарластырayım. Бұған қатысты байланыс сұрақ қойғым кепті. А, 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 бай адам, байған сайын шүкір қолама. Жасы рахмет ә, алла разы болсын дәл осы тақырыпты да көтеріп отырған едік шын мен де кейде аға қараңызшы біз ә, баламыз қызыл б... дипломға қол жеткізсе алтын белгі алып жатса болмаса бір қызымызды ұзатып жіберіп жатсақ бір дүбірлетіп той жасап кейін алып кеп жатсақ болмаса жұмысымыз алға басып күн сайын біздің ы ә, дүниемізге дүние қосылып жатса шынымен де бір ә, байқап қаламыз араларымызда да бар мен мен деп қалады пенде ғой сол жаңаға қарындасымыздың да сұрағына келіп тұрған Шын сайын, мен сияқты шынымен де байыған сайын менмендік артып кететін сияқты иә осы кезекте біз шүкіршілікті қалай сақтап қаламыз дұрыс өте орынды сұрақ енді байлық дүние білесіз ғойни деген алла субхан құрани кәрімде мал дүние бала шаға осы өмірдің осы жалғандағы өмірдің зейнеті бір көркі иә бірақ ол сол байлықтың арқасында көп фитналар да болады мұны айтқым келіп жатқаны ді, ислам діні байлық дүние жиюға қарсы емес өйткені ислам бес парыздан тұрса соның екеуі тікелей дүниеге байланысты иә біреуі зекет өздеріңіз білесіз екіншісі екіншісі қажылық мысалы бір адам байыған сайын шүкір ете берсін сол шүкірі болғандықтан байыды ал енді байыған сайын шүкір етіп жаңағы парыздарды орындаса hmm. Өткені, алла Субханның құран кәрімде ә, айтты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи асаламға ескертеді hmm. алтын күміс hmm. жиып оны ә, алла жолында жұмсамаса оларға азабын әлим дейді мынау тым қатты азап бар екенін ескертеді сахабалар естіді ол байлық жиып азапқа душар болатын болса яғни yani, ол жиған дүниесін алла жолында жұмсамаса хайыр іске жұмсамаса мысалы шр зекетін бермесе десек те де, мысалы зекетін бермеген хайыр, дүние ол хайырсыз дүние ол белгілі ол ол соңы жойылып та кетеді өмірінің соңына дейін ол әкенің малы балаға мал болмайды деп қалатында бір сөз бар арамызда иә yeah. ол ол өмірде дәлелденген сөздер бұла mm -hmm. бар ал зекеті берсе мүмкін қалар балаға mm -hmm. ал ә, сол сахабалар естіп ә, алтын күмістің зиянды екенін естіді е ә, расулалла онда біздерге айш, не нәрсені біз өзімізге үйретейік yeah. жияйық сол бізге қайырлы болсын иә yeah. мына жалғанда да ахиретте де бір жақсылыққа жетейік дегенде ақы <рес> жинағаннан кейін пайдалы дүниеі yeah. жинайық дейді ғой пайғабарымыз асалам өздеріңе зікірді үйретті ең қайырлы мына тілдің зікір ететін тіл <рес> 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 зікір дегенде мына тілдің жақсылыққа жұмсау хм mm -hmm. боғауызға боқтыққа емес өкінішке орай байқап қаласыз кей кезде сөздерді неге осы білмегендіктен де айтатын шығар mm -hmm. ал екінші дейді шүкір ететін жүрек дейді иә yeah. көп шүкір мыне бүгінгі тақырыбымызға кеп отыр ғой mm -hmm. жаңағы үшінші айналып келгенде әйел кісіге келеді әйел адамның шынайы мысалы енді ер адам үйдің қожайыны үйдің иесі mm -hmm. ал ол балаларының нәпақасы үшін ол үйден шығады ға. кей кезде апталап айлап кетуді де мүмкін yeah. дүние тауып балаларының қарнын тойғызу үшін yeah. сол кезде отбасына тәрбие беретін ана әйел кісі сол өзін бірінші сақтаған әйел Ғым. өзін әуретін балаларына көркем тәрбие салиқалы әйел міне осы осы үшеуін пайғамбарымыз айтты жаңа зкір ету шүкір ету салиалыәелді айтты міне осыны үйретсеңдер сендерге иншалла ақиеттеріңде берекелі болады деген жақсы рахмет алла разы болсын аға тағы бір хабарласқан екен ассалауғлейкум қай өңірден хабарласып оырсыз қандай сұрағыңыз бар бірден қоя тәубенің айырмашылығын айтып берсеңіз жаңағы адамдар шүкір шүкір и тауба тауба босуыңды маман болсын деді. Шүкір, шүкір болса онда қана қателік деді. Осы кейін нәрсесін ажыратып берсеңіз, көп адамдар жаңа түсіне бермейді. Екеуін бір мағынада дейді, бір мағынада дейді. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Көп кісілер, яғни бұл жағдай болса ғой, тауба, тауба деп айтады. Жақсы, оның кегізі тауба сөзінің өзі мағынасы, оның да ауқымы кең. Ал таубаны да шүкіршілік Ә, мына альхамдулилля деп аллаға мадақ айтамыз да оны шүкір шүкір ретінде қолданамыз ғой иә yeah. бізде қазақта осы тәубані да шүкірге қолданамыз mm -hmm. ә, негізі таубаның тікелей мағынасы аллаға тәуба ету ә, бір істеген күнә ісін еске алып mm -hmm. соған өкініп соған тәубе етуді айтады тәубе деген сөз mm -hmm. яғни істеген mm -hmm. яны, біліп тұр ол кезінде білмей соны істеді кейін оны іес қателігін түсінгеннен кейін тәубеге келді тәуба етіп өкінді оған өкіну міндетті түрде шарты ол тәубанің иә өкініп соны қайталамау да тәубаның шарты яғни мысалы адам баласы бір ұм, сол күнә істі істеп енді соны құдай кеше ма кеш күмәнданбай шынайы тәуба етті тәубанің шарты соны қайталамау соны қайталамаса иншалла алла тәубасін қабыл тәубаң тікелей мағынасы осы ал енді тәуба шүкір деп айтты ма оның да артықшылығы жоқ шүкірді енді құдайға шүкір тәубаны қосып шүкір айтсақ та аллаға шүкіршілікті ә, тілмен айтқанымыз өте жақсы және осыны амалда көрсеткеніміз Өткені ұм, амалда дегеніміз мен қаншама кісімін бүгін жұма деп намазға барып жатқан кісілер альхамдулилля сол шүкіршілігін ә, аллаға білдіру үшін алла тағалаға ә, алланың жаратқанның әмірін орындауын дәлелдеп аллаға құлшылық етеді ал басқа мысалы иә yeah. тұрып шүкір намаз оқиды Қүші. шүкір намазы мысалы ә, жаңағы бір жақсылық дүние көптен күткен мысалы он он бес перзент күтетіндер бар yeah. сабыр алла тағала қандай әдемі жәміл сабыр берді uh -huh. сол сабырдың арқасында алла тағала оларды сынап сынап бір көркем перзентпен қуантты иә yeah. ол енді өмірде де білесіздер ә, мысалы ибраһим алейхисаламның оау тоқсанға 90 тоқсанға жақындағанда алла тағаланың ол сұрағанын оның сабыры көрдіңіз ба сабырының ә, олардың соны алла тала берді ал біздерде де өмірде сондай кісілер кездеседі мысалы мешітке де келеді осындай жағдай болып ба жатыр не істеймін жақындарға барып біреу ақыл берді ажырас анау қыл жоқ мен қимаймын мүмкін ол сынақ шығар иә сынақ қой алла тағала біз сондай түсіндіреміз алла тағаланың сынағы иншалла содан кейін альхамдулилля мен кішкентайлы болдым міне 15 жылдан кейін дегенде мен талай өз қуанып айтып жатады да ғой естігенде болды сондықтан аллаға жаңа тәуба деген түсінікті деп ойлаймын ал шүкіршіліктін бүгінгі тақырыбымыз құрметті бауырлар соны амалмен дәлелдеуіміз өте керек шарт иншалла амалмен дәлелдейтін болсақ ол өзі, өзі алла тағала құрани кәрімде бұйырды ол еселенеді көбейеді <cupeyada> <ға> <ға> ә, кей кезде өткенде осы тақырыпта сұрап қалды бір кісі ол біз келемін намазға келеміз бірақ дейді да енді мәселеде сәл қиналып тұрған жағдай айтады да бір иманы жоқтарда байып жатыр ғой дегенді айтады біз енді алладан сұраймыз не иә дәл сонда, біздің алла тала өзі сүйген құлын қатты сынаққа алла тағаланың сүйген құлдары білесіз ең сүйген құл расулдар пайғамбарлар Үху. оларды қандай үлкен сынақпен сынады Үху. үлкен сынаққа алды үлкен сынақтан өтті расулымыз саллаллаху алейхи уасаламның өзі түнде тұрып мына аяқтары ісіп кеткенге дейін намаз оқитын еді айша анамыз yeah. разиалауанху оны көріп е э, алланың расулі соншама не жаныңызды қинайсыз дегенде yeah. мен шүкірші ә, шүкір ететін құлдардың қатарынан болмаймын ба деп Үху. айтатын яғни yani, көрдіңіз ба бір күні абдірахман ибн ауф сахаба пайғамбарымыз расул сау алейх васаламның мешіттен шыққанын көрді х сол артынан жүріп отырды бір кезде құрма бауына келді бақшаның алдына бақшадан кірді де бірден құбылаға бетін жүзін бұрды да сәжде жасады мхм сәжде терең болса қарап отыр, әлі бітпейді сәжде бірнеше уақытқа ұзаққа созылды сол сәждені көргеннен кейін алдына барып әртүрлі ойға да кетті иә дене денеден рух айырылды ма жаны шықты ма деген сияқты не болды үнсіз жатыр иә бар пайғамбарымыз оған таң не болды дегенде расул сааху алейх сонда айтты мен мына құрма бағына кіргенде жәбірайіл алейхисаламмен кездестім жәбірайіл алейхисалам алк сонда жәбірәйіл әлейсам мынаны айтты сенің аллах тағала айтты деді сенің үмметің амандасса ассалаума алейкум десе оған сәлем қайтарамын Үгі. сенің үмметің саған салауат айтатын болса мен оған салауатты қайтарам дегенде пайғамбарымыз соны естігеннен бірден сәждеға барды. шүкір сәждесін жасады соа терең сондықтан шүкіршілік ету әсіресе мысал алла тағаланың мысалы ойланыңыз ә э, әльхамдулилля адам өзінен төменгі гінге қарап тұрып халіне шүкір ету керек халіне шүкір етті ма иншалла ол дүниесі де басқасы да еселен өйткені дүние мәселе жаңа бір имансызда байып жатқан шығар өмірін сүріп жатқан шығар өйткені ол дүниенің бұл жалғанда дүние мысалы алла тағаланың алдында ешқандай қадірі жоқ оныңөйткені өмірде ол ол үшін бір қиындықтардан құтқарар дейсіз ғой мүмкін өйткені ол дүниенің қадірі болатын болса өзіне қарсы келген мкке бермейтін еді мрик деген кім құдайға серік қосатын кісіні айтады жақсы аға осы кезде сөзіңіз тағы да бөлуе келіп тұр себебі біздің көрермендеріміз күтіп қалған екен ассалауа алейкум қай өңіден хабарластыңыз біз сізді тыңдап отырмыз ассалам а бір өте сондай жақсы бар деген құрметті мынау тікелей гөтер және Құт Мухаммед э-э пауымыз ел басымыз Нұрсултан Назарбаев ел болашағы жас ұрпақ депті. енді жас ұрпаққа мейірімділік, рақымдылық, арият, имандылық шуағын берген ата-ананың өзі бұл тірліктен алыс болса, осы шүкірлікті <ган -тест> жастардың үкір етуін ата аналар айта алмай жатса енді бұл тірлікпеен кім айналысады деен сұрақ қой жалыдры жақсы рахмет сұрағыңыз түсінікті алла разы болсын ағамыз сұрақ қойды егер ата анасы баласын шүкір етуге тәрбиелей алмайтын болса біз оларға кім айтады шүкіршілікті соңғы мына 14 ғасырдан бері ислам біздің асыл дініміз сонда нұрлы жарық жол Ө, шақыру айту түсіндірумен келе жатыр бұл тек бұл жерде ата ана баласына үйретіп жатыр немесе туған туысқандар әл осы отбасының өзі ата әже балаға немереге айтады ата ана айта алмаса ата әжелер айту керек Үгі. ата әжелер айта алмай қалатын болса ол мысалы сол міндетті ол бәріміздің міндетіміз жаңағы болашақ ұрпаққа жаңаағмыз өте дұрыс осы Үгі. шүкіршілікті қанағатты имандылықты айтып отыр ғой осыны жеткізу әрбір мұсылманның мойындағы міндеті ол Үху. ал соны айту үшін бізде мешіттер бар құдайға шүкір жұма намазына келсін иә жұма намазына келу үлкен бір мүмкіншілік кеше бұл ә, 25 жыл бұрын мешіттердің саны өте аз еді иә қазір мешіт көп десең кейбіреуі шошып та айтады ойланып қалатын жағдай бар и өйткені жаңағы ағамыздың сұрағына бірде бір болашақ ұрпақты тәрбиелейтін жастарды тәрбиелейтін орын мешіттеріміз қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жанында мешіт медреселер бар университеттер бар ислам ғылымы мысалы тмд елдерінде тең жоқ ол ондай университет біздің баракты айтып кәдімгі ауыз толдырып айтатындай қазақстан мұсылмандар діни басқармасының тікелей қолдауымен ашылған елбасымыздың қолдауымен ашылған бұлұруниверст білімді профессорлар сабақ береді иә yeah? қазіргі күнде бакалавриат та да бар магистратураны оқиды докторантура да ашылған mm -hmm. алыстан іздеу керек енді ислам ілімін ауқымын ә, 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 шектеуге болмайды мысалы жақсы бізде оқығандар барып бакалав магистратураны шетелде оқып діни басқармамен қарым қатынасы бар сондай бір жаңағы сенімді университеттермен қарым қатынастар бар қазіргі күнде mm -hmm. міне осы ал енді мынандай бір соқыр сенім ұғымда жоқ емес иә yeah. мынаның бәрін мұсылман немесе діни басқарма немесе мешітке итеріп қоюдың да өзі оңай нәрсе дұрыс емес деп ойлаймын үм. сондықтан ә, ата анасы бере алмаса оның ағасы бар нағашысы бар бауыры бар туған туысқан деген не өзі үм. туған туысқан деген қарым қатынас қарым қатынас бар адам ол бауырының баласын да немересін де жағдайын біліп отырады сол бауырының қызының ұрпағының қай жолда жүргені адасып жүрген болса бұның барып жанашырлық білдіреді оған барып ал қарым қатынас жоқ па онда қандай туған туыс олм қарым қатынас ал отбасы деген сөз отбасы отбасыңызда қанша адам бар Үху. ата анадан бастап әрбір отбасының мүшесіне деген құрмет мейлі жасы кішкене болсын жас болсын да оның ойын пікірін біз әрқашан тыңдауымыз керек үхі. білуіміз керек мұсылман мұслыман, мұсылман мұсылманның айнасы дейді ғой шыныменде мұсылмандар бір бірінің насихатшысы ғой иә yeah, ол жақсы жаңа сұрақтың өте ар жағында терең бір ой пікір жатыр алла yeah. разы болсын ол кісіге өйткені тәрбие мәселесінде кей кезде мысалы жолда да байқап қаласыз ғой бір сөз көтере алмайтын үхі. жағдайға келіп қалған жағдайымыз бар қазір сондықтан бұл жерде ең басты мәселе әсіресе намазхандарға айтамыз ай жолда жол бер өйткені былай ғой сөз көтере алмайтынмыз әр мұсылман мысалы өзінің ата анасын құрметтеген өзгенің ата анасын құрметтейді өзінің ағасын құрметтеген өзгенің ағасын да құрметтейді өзінің қарындасын алтыным гүлім деп мәпелеген адам өзгенің де қарындасын қызын солай көреді Үхі. ал ол намысы жоқ біреудің намысын таптайды ол құдай одан сақтасын сондықтан осы тәрбие мәселесінде біз келетін болсақ ол иманды ұрпақ иншалла оның аллаға шүкірі болады өйткені шүкіршілік өте өте маңызды адам баласы үшін ә, керекті өйткені құранда көп жерде шүкіршілік туралы айтылған Үм, 84 жерде өйткені бұл құранда намаз маңыздылығы сондай жоғары болғандықтан да бір емес екі емес сексен төрт жерде қайталанады өйткені оның ол біздің айтып отырмын ғой осы отырғанымызға тұрғанымызға тамақ жедік пе альхамдулиллях шүкір аллаға шүкір бәріне денсаулығымыздың бар екеніне шүкір бір денсаулығы жоқ бір науқастың барып жағдайын сұраған кезде барамыз да соны көріп өз халімізге шүкіршілік етеміз сондықтан шүкіршілік өте маңызды ауадай қажет деп есе мен қателеспейміз сондықтан аллаға шүкіршілік етейік аллаға ибадат еткен құлшылық еткен бауырларымызға алла разы болсын Үх, Са, алға алға алға. Алға. Ә, аға шынымен біздің көрермендерімізде қазір халқымыздың ә, да сауаты ар, ар, артып көтеріліп келе жатыр ә? қандай ә, сауатты сұрақтарды маңызды сұрақтарды қойып жатыр расында құранда аят бар екен былай дейді құлдарымның ішінде лайықты түрде шүкір етушілері өте аз дейді сәбә сүресінің он үшінші аятында осы аятты қалай түсінеміз шакур, деп алла тағала құрани кәрімде бұны ә, бұл аяттың алдында аят бар алла субханала тағала дауд алейхисаламға дауд алейхисаламғамалу дауда шукра деп аят бар одан жалғасында жаңағы аты яғни неғметтеріме шүкір етуді әмір еткен дауд лейисаламға и неғметтеріме шүкір ет деді неғметтеріме шүкір ет өйткені құлдарымның арасында шүкір етушілер тым аз, аз деді Үху. сонда білесіздер ма дауд алейхисаламның намазы ең әдемі намаз дауд алейхисаламдікі екен иә yeah. содан кейін сондай құлшылыққа бейімделгені мына түннің жартысын ұйықтайтын жартысын ұйықтамайтын иә mm. Түн yeah. түннің жартысын ұйықтап жартысына құлшылық етеді зікір етеді одан кейін шүкір намазын өтейтін еді mm. ұрпағынан бір сәтті тоқтамаған құлшылықтары өйткені мына кезек сияқты болған дауд ң ұрпағына біреу бүгін біре, оқып болды ма бір екі сағат құлшылық етті ма екінші ұрпақ оны орнын алады да анау демалады да ә, сөйтіп ұрпағы жалғастыра берген құлшылықты сонда ә, дауд алейхисаламның ә, жаңағы аллах субханла тағала ә, осы неғметтеріме шүкір ет дегенде дауд алейхисалам былай айтқан мен сенің неғметтеріңнің бәріне шүкір ете аламын ба сенің нығметтеріңдіөтеа неғметтерің сансыз дегені ғой иә и соған шүкір ету менің шамам келе ма деген осыны түсінгеніңе сен шүкірші ет шүкір етушілердің қатарындасың деді дауд алеаа Ал қандай керемет көрдіңіз ба ага, өйткені содан дауд алейхисаламның жаңағы ұрпағының өзі біз мен оны айтып отқаным бұл аяттың мағынасы жаңағы менің құлдарым ішінде шүкір етушілер тым аз дегені адам баласына шүкір әрбір сағатта әрбір сәтте бізге керек шүкір, аллаға шүкір дейміз иә yeah. шынымен де аллаға шүкір біздің хабарымызды көріп отырған көрермендеріміз hmm. баршылық араларында okay. тағы бір көрермен сұрақ қойғысы келіп отыр жақсы yeah, so. тыңдасақ ассалаумағалейкум қай өңірден хабарласып отырсыз шығыс қазақстан облысынан хабарласып отыр едім мхм mm шүкіршілікті -hmm. қалай нығайтуға болады екен мхм mm -hmm. жақсы алла разы болсын Ә, дәл осы сұрақта хабарымыздың басында да қойып кеткен едім ә, десе де біздің арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз де бар араларында ол кісілерге қайта бір түсіндірудің бір артықтығы жоқ деп ойлаймыз yeah. сондықтан да өзіңіз толықтырып тағы бір айтып өтеңіз иә yeah, ол yeah, шүкіршілік жаңа мен айттым қысқа айтайын тілмен mm -hmm. адам жүрегімен және амалымен болу керек mm -hmm. ә, шүкіршілік тек қана шүкір деп сөзбен шектелмей ә, құлшылығымызбен өйткені құлшылық ибадат адамға осы алла тағаланың берген неметтеріне шүкіршілік өткен тікелей алланың әмірі болғанымен және біз ә, ә, шүкір намазын өтейміз аллаға шүкіршілік етіп сол жүрегімізбен соны бекітіп тәнімізбен қабылдаймыз ахуалы өзіміздің халімізге шүкір Өрету, ә, мен адам баласында ол әдет болып қалады денеңізге шүкір деген сөз сіңіп кетеді Сонда шкі, ә, денеге сіңеді мысалы мына ла иллаха иллалла сөзі адамға денесіне қалай сіңсе ә, шүкір сөзі де дәл солай сіңіп кету керек өйткені біз халімізге шүкір етпесек онда жаңа ен жоғарыда да айтып өттім аятта алла тағаланың берген неғматтарына шүкіршілік етпесек тым қатты азап болады адамға соған душар болады деген құрани кәрімде сондықтан шүкіршілік ету құлшылық ибадатпен ибадат өткені, мысалы адам біреуге алла тағала байлықты берді сол байлығына мастанып құлшылықты ұмытып қалса оның шүкіршілігі болмағаны ертең қиямет күні болады расуллла саллаллаху алейхи ассаламның хадисінде бар қиямет күні байлар болады екен тұрады сонда аллах субханала тағала неге сендер жасамадында жасамадыңдар осынша берген неметке неғып шүкіршілік етпедіңдер дегенде ғым. сен бізге осыншама дүниені бердің осы дүниенің қызығының артынан санау оның дүние артында оны соны пайдалану бар басқасы бар соның арқасында біз құлшылықты ұмыттық дейді екен сонда сүлейман алейхисаламда мысал келтіреді сүлеймендей бай едің ба бүкіл дүние неғметі бәрі оның қолында еді бірақ сүлейман алейхисалам шүкірін ұмытқан жоқ еді одан кейін бір құл адам енді құлдар болды ғой қазір біздің уақытымызда ол нәрсе жоқ біреудің қыз саған маған мені қызметші қылып қойдың біреуге құлдар. ал осы қызметші болып тұрып мен тек анау айтады мынаны бұйырады анау қызе мынаны бұйырады соның айтқанын істедім менің уақытым болмады сонда юсуф алейхисаламды мысалға келтіреді ол да қызметші болды өзі юсуф алейхисалам қыссасы өте қызық құлшылығы өзі қызметші болса да құлшылығын ибадатын арасында тастамайтын қызмет ете отырып аллаға шүкірін мына зікірін қалдырмайтын ол кісінің қызметшілердің арасында отырған әйел қызда мысалы сәбіз пияз турап отырып ана кісінің қалып қолдарын турап кесіп кеткенін байқамайтын ол кісінің ажары нұры неге ол нұр иманның нұры жүзіндегі оның шүкіршілігі сонда жаңағы қызметшілер мен қызметші болдым деп адам құтыла алмайды екен юсуф одан кейін ауру кісілер айтады екен мен шүкір етейін деп саған құлшылық шүкір намазын оқиын десем менің аяғым болмады жағдайым келмеді жағдайым келмеді денсаулығым болмады мен төсек тартып жаттым дәрі дәрмекпен бірақ оқиын жасайын ақ деймін болмайды деген сияқты дегенде аюб алейисаламды аллах тағала мыслға келтіреді аюб алейхсалам білесіз кейбір аятта айтады он сегіз жыл денсаулығы аюб алейхисаламның қиссасын жақсы білесіздер денесін құрт жеді иә осы күнде ана жібек тоқитын құрт бар ғой сол кісінің денесіндегі құрт, құрт қой м х бір түсіп қалғанда рызықсыз қалма деп бұл жерден алып денесіне жіберді мх рызығыңнан құр қалма деп алла тағаланың сынағынан өтті одан кейін ол құртты алды да жанында тұрған тұт деген ағашқа жіберді ол ыстық жерде өсетін ағаштар м соның жапырағын жеп төрт рет ұйықтайды төртінші ұйқыдан кейін өзін тоқып денесін жаңағы жібек шығады содан артынан тесіп көбелек болып ұшып кетеді жаңағы сондықтан денсаулығы жоқ адам ал халіне шүкір ету керек өйткені шүкір етті ма ол алла тағаланың сынағынан өтеді төртінші кедей кісілер айтады екен қалай мен шүкіршілік етемі ешнәрсе маған түк бермедің жалғанда деп иә сонда иса алейхисаламды мысалға келтіреді иса алейхисалам да дүниеден өткеннен кейін артынан ыдыс аяқ та қалмаған ғой көрдіңіз hmm. ба біз енді шүкіршілік етеміз десек бізге әр қандай ісімізге бір мысал келтіретін, сол сынақтарға сабыр етіп шүкіршілік қылған біздің пайғамбарларымыз ізгі ұрпақтар жетелік дейсі. ғой Жа, аға енді шүкіршілік ету деп ә, нықтап қадап айтып жатырсыз ғой енді қараңызшы біз кейде шүкірсіздік қылып жатамыз ғой ә, сол шүкірсіздіктің алып келетін қандай зардаптар бар бізге қай жағынан зиян болады енді ә, шүкірсіздік адам баласы енді ә, біз айтамыз ғой енді ә. шынымен де бақтың келгенін емес кеткенін біліп жатамыз ғой расында осы дүниеде мысалы адам баласы біреу жаңағы жақсылық істесе сол әй баяғы жақсылығымды ұмытып кетті деп біз жақсылығымызды біреуге жасаған жақсылықты еске алып отырамыз мхм күнәмізді көп еске алуымыз керек екен м күнәні еске алып соны тәубані еске түсіре береді де ол күнәні істеген күнәні ұмытпау керек жақсылықты ұмытқаныңыз жақсы иә осы істедіңіз алла үшінде мен анаған жақсылық жасадым демей иә сондықтан егер ол жақсылығымыз үшін адамнан жақсылық күттік па ол надандық ол болады сондықтан жақсылық жасадыңыз ба оның жақсылығын алладан күтейік иншалла ал енді ке шүкіршілік етпесек Ө, ол бар дүниенің өзі жоқ болған адам баласы өзі байқамай қалады осы аға енді ә, қарайтын болсақ жаңа өзіңіз айтып ғой пайғамбарымыз шүкіршілік ретінде түнмен намаз оқитын еді балтарлары ісіп кететін еді жаңа, неге сонша намазды ұзақ оқисыз деген кезде маған берген нығметтеріне ә, шүкіршілік етпеймін ба сондай құлдардан болмаймын ба деді иә шынымен де сол сүннет осы күнде жаңағы ә, біздің ә, спорттағы бауырларымызда байқалып жатады кейде бір жеңіске алтынға қол жеткен кезде бірден сәждеге құлап ә, шүкіршілік сәждесін жасайды иә шынымен де осы бізге қалған сүннет ә, қазіргі таңда осы қайтадан жаңғырды осы сүннетіміз иә ал енді біз бір ыы ә, тосыннан болмаса бір орындалмай жүрген бір ә, дүниеміз орындалып қалған жағдайда қуанамыз ғой сол кездегі шүкіршілікті қандай амалдармен ыыы ә, жаңағы ұштастырып оны көркемдей түсуге болады жаңа сәжде бар деген сияқты ғым. енді ыыы да айттық қой енді туралы жақсылап адам баласы соған бейім адам ол әр, әр жағдайда мысалы бір қолындағы жоқ нәрсе болған кезде болсын болмаған кезде болсын Үху. ол әр мына жүрегіндегі бар құлшылық жүрегіндегі бар шүкіршілік ол адам әрқашанда өзінің халіне шүкіршілік етіп отырады Үху. ал шүкіршілік еткен сайын ол мүмкін денсаулығымызда болсын дүниемізде болсын оның еселенетіні ол алла тағала құран кәрімде өзі айтты <laughs> Өткені шүкіршілік етсеңдер ол еселенеді ал дүниеуи мәселеде шүкіршілік еттік алла тағаланың берген жақсылығына шүкіршілік етпесек онда ол күпірлік болып кетеді күпірлік қыпырлық болады күпірліктің жағдайы жағдайы жақсы емес а өйткені кір ә, әсіресе дүниеде көпірлік деген сол берген алла тағаланың неғметіне шүкіршілік етпеу ол адамды бір зиянға душар қылатыны сөзсіз немесе бір қараңғылыққа апарады ол астаф егер тәубе етпей дүниеден өтіп кететін болса ахиретке ол ахиретте ол қараңғылықтың ары жаһаннам екені рас сондықтан алла тағаланың осы берген өмірінде адам баласы қалай пайдаланамын десе өз қолында Үгі. мүмкін ол спортта бір жетіске жетіп жетеді мүмкін дүниеи да, саудада бір жетіске жетіп жатыр ма оның шүкіршілігі дүние келді ма оның зекетін беріңіз ешқандай қиналмаңыз Өткені зекетін бердіңіз ба альхамдулилла алла жолына жұмсағаныңыз болады Үгі. ал денсаулықтың денсаулығыңыз бар ма оның да қадіріне жетпесе ол денсаулықтан да айырылады адам бір күні ол әрқашан адам жас болып тұра бермейді ал ә... құлшылық ибадатқа шақырамыз ибадат құлшылығ біздің жоғары емес ті үшкір. арттыратын со сол құлшылық ақа... ғибадатпен ұштасқан иманымыз yeah, дейсіз ғой үшкір... Шы... сол шүкір солай ғой жаңағы иманның жартысы <гас> шүкірлік болғандықтан yeah. сол құлшылығымызды арттырайық ол денсаулыққа да оны айта берсек осы намаздың осы молдалардың айтатыны тек намаз ораза немаз ораза намаз оразаның туралы том том кітаптар жазылса да әлі де жазылады ғой. оның хикметі туралы оның пайдасы Өткені, не нәрсе бізге пай, пайдалы болғаннан кейін алла тағала соған бұйырып отыр бізге соныбұйр ә, сол бұйрығын орындайтын болсақ Үху. иншалла біз өзімізді ә, сол шүкір еткен құлдардың қатарынан болсақ иншалла нұр үстіне нұр машалла мом бауырлар өте маңызды деп көбірек айтайық аллаға шүкір етейік алла разы болсын аға енді бүгінгі бізге берілген уақытта та шектеулі десек те тақырыбымыз ауқымды бірақ енді осы қысқа уақыттың ішіне осындай үлкен ә, кең тақырыпты біз айтып тауыса алмаймыз әрине десек те біраз ақпаратты маңызды дүниелерді көрермендерімізге айтып үлгердік деген ойдамыз иншалла сізге де барша көрермендерімізге де баршамызға аллах тағала разы болсын аға Қадырмен, осы мен телекөрермендер осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті бүгін бізде студияда қонақта болған алматы қаласы байкен мешітінің бас имамы құлмұхаммед махамбед ағамыз Сәлемі, ибн убайдулладан жеткен хадисте оған разып олсын. алла оған разы болсын алла елшісі саллаллаху алейхисендерден Сендерден кімдегі мөз отбасында дені сау күйінде таң атырса және сол күнгі жейтін тамағы болса ол адамнан асқан бақытты және бай адам жоқ деген екен қадірменді де, телекөрермендер бі, егер біз шынымен де бүгін ұйықтап азанда оянатын болсақ аллаға шүкіршілік айтайық барымызға бағымызға тәубе етейік ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух